Ассалаумағалейкум, қадірменді телекөрермен. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін біздің студиямыздың қонағы қаламгер ұстаз, ақын, тілші баспагер Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінің деканы Сағатбек Медеубекұлы. Қалыңыз қалай, аға? Ассалаумағалейкум. Жақсы, рахмет. Қош келіпсіз студиямызға. Қош көрдік деп ойлаймын айтқанда. Енді мынау балалық шағыңыз қай жақта өтті? Негізі қай өңірде дүниеге келдіңіз? Сол жайынан әңгімені бастасақ. Әркімнің туған жері Мысыр шәрі деген қазақтың сөзі. Қазақтың қай топырағы болса да қасиетті, киелі. Енді менің өмірге келіп дүниені тәй-тәй басып аралай бастаған жер, киелі жер ол мынау Жетісудағы жайлаудың төрі. Хан Тәңірінің етегі Қарқара деген жайлау. Мынау балалық шағыңызға келетін болсақ, отбасының жайында айтып кетсек сол кездегі. Қанша бала болды? Кенжесі болдыңыз ба әлде? Мен әжем бауырында өстім. Атам әжем бауырында өстім. Өзі анамыз алтын құрсақты адам болған, 17 құрсақ көтерген. Соның Алла берген аман қалдырған сол 9 оның үшін 6 ұл. Сонан кейін енді үлкен әпкеміз ерте мен тұрмысқа шығып кеткенде біз ес білгенде менен кейін тете қарындасым болды. Осыдан 27 жылдай ма өмірден озып өткен. Одан қалған үлкен Бағашар Тұрсынбай деген бала сол қарындасымның кенжесі. Сол енді өзі екі ақ бөлмелі үй. Төргі бөлменің сол жағында әжеміз жатады. Сонау оң жағында атамыз жатады. Ортасында жерге көрпен жайып тастап кілең ұлдар жатамыз ғой. Сонда бәріміз әжеміздің қойына таласатынбыз. Иә. Әжеміз енді елдің айтуы бойынша ел мақтайды. Өте ісмер шебер болған адам. Мысалы мен оюды үйренсем, көрсем, әуелі сол әжемнен көрген ойым бар. Тымақты етін ауылда. Сол біздің бала кезде бір суырдан, андатырдан тымақ кию бір сән болды. Көбі сол әжеме тіктіреді. Сондай көп балалы отбасында өстік. Көпшілік болатынымыз ол өз алдына. Әке шешеміз жайында айта кетсек, олар қызметтер қандай болды? Қызмет қарапайым. Шешеміз үш арбасы болды. Әкеміз денсаулығына байланысты әртүрлі қызметтер қойды. Әлгі ағаш плотник деп қоямыз, құрылыста істеді, күзетші болды, директордың көмекшісі болды. Барып келе шауып келін атқарды ғой. Иә. Атамызды күзетші болдыңыз. Бәлендей үлкен қызмет істеген менің адам. Басшы болған жоқ, басшының қосшысы болды. Сіздің сол үйдегі жаңа айтып отырсыз, 17-ден 9 бала деп. Сіз сол балалардың арасында қандай болдыңыз? Тәртіпті болдыңыз ба, әлде сотқар болдыңыз ба? Мен енді кілең әжемнің бауырында болғаннан кейін мен мом болғам. Былай. Өйткені мом болатынын өз үлкендердің айтуы бойынша кішкене бала кезімде сәл қомағайлау болдым ба, мешел болдым ба? Қарын тоймайынша жаңағы қоймайды екенмін. Сонан кейін ортаншы болғаннан кейін алдымыз үлкендер бар. Үлкендердің қабағына қарайсың ол деп тұрды. Өзінен кейінгілердің қолынан келмейді, бірақ жұмыстың көбі менің мойныма түседі. Әне. Сонан кейін отбасында әкеміз ертең ерте жұмысқа кетіп жатқанда, шай ішіп отырғанда тапсырманы бірінші ең үлкен ағамыз, Тоқтасын ағамызға береді. Тоқаң, осы мынаны істеңдер, мынаны істеңдер, мынаны істеңдер дейді. Тоқаң ол кісі өткеннен кейін тапсырманы келесіге береді. Ол келесіге береді. Маған келгенде мен қарындасыма тапсыра алмаймын, сол жұмыстың біразы менің мойнымда болады. Енді жаңағы біз енді екеуміз отырған әңгімесі отырғанда жалпы жұртқа миллиондарға бір пайдасы тиетіндей есте қалған сәттерді айтқан дұрыс па деп ойлаймын. Әйтпесе айта берсек көп нәрсе ғой. Мысалы сол кезде әр үйде керегеде радио тұрды.
радиоға құлақ түріп өстік. Әкеміз, шешеміз де өнерге жақын болды. Шешем өнерге онда өлеңші болатын. Мен өзі сол кісінің аузынан 45 қара өлең жазып алған. Әкеміз маған алдына отырғызып алып, анау радиодағы күйді тыңдап отырып, соны салдырып, домбыратып үйретеді. Тегі жасап береді. Кәдімгі радиодан концерт беріп жатқанда, күй тартып жатқанда, ән айтып жатқанда дауысын көтеріп қойып тыңдайып отырады. Екінші бір үлгі болатын нәрсе, ол барлық қазақ отбасында сол кезде бір дәстүр болған. Ол енді ар жағынан келе жатқан болу керек. Сонда әкеміз үйге бүгін газетті оқытады. Не жаңалық болды екен? Сіздерге? Иә. Содан кейін кітап оқытады. Мен енді 4-ші сыныпта ма екен, Совет өнерінің көркемдігі деген әңгімесі болған. Қай класс? 3-ші класс па екен? Соны оқытып отыр. Сонда да Көркемтайдың шешесінің бейітіне барып жылайтын сәтінде мен жылап жүрдім. Жылап жүрдім, соны ой жасық. Еркін сен оқы, мен ал, Еркін мен ал. Сен оқы, сенің дауысың жақсы. Мынау арғай аяғын жете алмай қойды ғой деп. Соны намыстанам, мен де аяғын жете алдым деп. Ал енді осы бір сауаттылыққа тәрбиелеу екен. Аны оқытып отырып, өзінің өзі тыңдайды тағы өзі. Балам оқысын. Ана менің де көзім жаттығады, тілім жаттығады, сөз жаттығады. Тәрбие ғой. Тәрбие. Бұның кейін екінші бір, менің сол 7-8 класс оқып жүрген кезімде мекен осы Гран Пластикадан батырлар жырының пластинкалары шықты. Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Қыз Жібектер, Мұхтар Өтебаевтың орындауында. Сонда әжем ұршық еріп отырып, жаңа пластинканы қойдырып қояды. Есіме кетпейтіні Қыз Жібекті тыңдап отыр. Мен өтімді қасында тыңдап отырмын. Соны ана қалмақтың ханы Қыз Жібекті қолға түсіріп алып, өзіне әйелі сымақ болып біраз ұстап отырады ғой. Сонда Қыз Жібек қашудың қамын ойлап, ананы болды, мен сендік болдым, мен атыңыз тұлпарыңызды берсеңіз кішкене сергіп ары бері жүрсем ат құмар едім деп жаңа. Соны атқа мініп ары бері кішкене жүргенде қалмақтың несі батыры хан Жібек менің қатыным, ақырын шапшы, ақырын деп байбай сырғанда, сонда әжем отырып, күт қараңға бар, дәмесіңіз орын деп отырады. Ал сол тыңдау мәдениетін үйретіп отыр. Қасына отырып қойып. Өйткені тыңдау мәдениеті қазақта өте күшті болған. Анау газет, журнал, мына қазіргідей электронды ақпарат құралы жоқ ол кезде. Сонда күйдің соншалықты көп сақталуы, жырдың соншалықты көп сақталуы ең әуелі жасырылған емес. Ана тыңдаушыға байланысты. Тыңдау мәдениеті жоғары болғаннан кейін, тыңдаушы сауатты болғаннан кейін, тыңдаушының талғамы, талабы күшті болғаннан кейін де жыршылар көп болды да, жыршылардың жаттауы, айтуы өте биік деңгейге көтерілді. Сол бала кезден тәрбиеленді. Сөзге құлақ түру, айтып жатқан сөзді толық тыңдау, оның астарын тыңдау, сөздің астарында не жатқанын ұғыну деген тәлім, тағылым ол міндетті түрде оқудан емес, анау айналаңда көріп отырып, естіп жүріп тыңдап жүріп үйренесің. Осы мәдениет бізде өте қазақта күшті сақталған еді. Енді қазір қандай екенін білмеймін. Сақталған еді дегеннің өзінен нақ білуге болады да, сол мәдениеттің кетіп бара жатқанын. Рас, қазір ол бірдеңені тыңдап оны үйрену емес, тіпті кейбір кезде қазір дастарханда отырғанда жаңа әуендемей жастардың тұрып кетіп жататынын көресің. Үлкендер отырған кезде жастар орнынан тұрып немесе тұрып кіріп жүргендерін байқайсың. Дастарханға толық отырмай ешкім тамақ ішуді бастамайды. Иә. Үлкен батасын жасағаннан кейін бар. Тамаққа бастайсың, үлкен бастайды бірінші қасықпен. Содан кейін қалғандар болса. Сен бәрі толық ішіп болғаннан кейін үлкен қайтадан ас қайырғаннан кейін барып тұрасың. Ал тұрып кетсең ол өзің айтқандай әдепсіздік. Иә. Ол үлкен мін, тәрбиесіздік. Мынау балалық шаққа қайтып келетін болсақ, сіздің мысалы үшін кішкентай кезіңізде бір үйді жақсы көретін жеке бір жаңағы шыққан кезде жеп жүретін, қасыңызда еріп жүретін бір жылқы, ит дегендей, мысалы үшін сондай бір жануарды болды ма? Атам осы бір арнайы іздеп жүріп сатып алып келді бір бие. Ол енді ана жүк тартатын тұқымнан. Енді ол бала болған, мен алып болып көрінді ме әлгі бие маған, бірақ өте жуас, момын. Басы осы жеңіл сондай бие, солдан құлыны жирен құлын кейін кәдімгі сөйтсем атам таңдап жүріп жаңа жүрік тоң тұқымына
қосқан екен айғырларына. Сол менің енді тай кезін сол міндім. Оны өзі басын иіп алып жүреді. Үстіне мінсең бітті, бұл жай жүрмейді. Кішкене жай желіспен. Сол ауылдағы барлық тайдан озатын, өзі байтал еді. Соған өте құмар болды. Әлгіні оны үстінен түспен қыста бізде ауылда. Әр үйде жаңағында біздің үйде мысалы 6 болатын болса, енді ең үлкені жаңағында бұйрығын берді де кетті дейді. Одан кейін сабақ кеттік. Біреуін жаңағы біреу су әкеледі, біреуі қора тазалайды, қалғандарын бар ойнаңдар деп жібереді ғой. Көше толы бала. Көше толы бала. Сонын көше толы бала не істейді? Қыстың күні тай мініп жарысады. Тай жарысы. Иә, тай жарысы. Тайға мініп біз түлкіге шығамыз. Бізден таудың бөктері болғаннан кейін ол түлкі бізді ұстатпайды бір. Қуып ақ сорпасын шығарып барасың, бәрі оны қашып құтылады. Бірақ соған мәзбіз. Көшеге шыққанда балалар көше-көше болып, мысалы, футбол ойнаймыз. Жоғары жақ, төмен жақ болып. Бізде мысалы Есбол Оспанбеков деген ұстазымыз болды. Қайтыс болғанда биыл бір жыл болды. Соң жақында кітап шығарып, соның тұсаукесерін жасап кітаптың. Сол Есбол аға Ырысбай Молдабаев деген, Жылқыбай деген, Бекболат деген дене шынықтырған сабақ беретін ұстаздарымыз болды. Соның ішінде енді ең бір таланттысы, қабілеттісі сол Есбол аға ол, өйткені өзінің мынау педагогикалық алған білімі география екен. Бірақ өзі музыкант, өзі спортсмен. Сегіз сырлы, бір сырлы. Өзі ақындығы да бар. Енді оны жұрттың бәрі біледі, ол Алла тағала ерекше дарын қылып жаратқан. Сол кезде үлкен кісі көрінуші еді, сол жап-жас жігіт деген. Сонда жаңағы қыстың күні шаңғыдан жарысамыз ғой. 25-те ме 30-дай ма шаңғы алдыртыпты. Соны есімде қалған жаңағы креплені деймін ұстататын темірі жоқ. Иә, темірі. Ырысбай аға мен Есбол аға екеуі мынаны жоқ, анау жоқ деп жаңағы сөйтсе Ырысбай аға айтады, ой жоқ болса қайтеміз енді. Баяғыша ременді резеңкені тағып жаңағы ноқта жасап ана табанына резеңке жасап шегелеп алып содан кейін балаларға үйретеміз да деп сонда балаларға бөліп бөліп берді. Мынаны тастың судың үстінде жүрмейсің, тек қана қармен жүресің, қара топырақпен жүрмейсің, күтіп ұстайсың, майлап ұстайсың, бас жағын төмен жағын байлайсың, ортасында керішіп қойып қоясың келгеннен кейін деп. Сонда балалар кәдімгі шаңғы тебумен жарысады. Сонда жоғары жақ, төмен жақ болып көше көшеде ауылда ауылдық жарыс болғанда кәдімгідей үлкен класс класс болып жарысады. Сен футболдан солай. Жоғары жақ, төмен жақ. Бірінші класқа қай кезде бардыңыз? Қай жылы? 65-ші жылы. 65. 75-те бітірдім. Карта қатты ма? Екінші класс оқыған кезде мен дүниеге келдім. Ой, айналайын. Сол кезде сонда шаңғыны сол кезде үйретіп жүр, ә? Ана енді Есболға айтады, ана қаланың маңайындағы мектептерге, қаланың мектептеріне барсаң, мынаның креплениесі бар, бәтеңкесі бар. Енді бұны креплен бәтіңкесі келгенше балалар қарап тұрам, ол келмейді. Бізге сол қалдықтан қалған құтқандарын береді деп Есболаға ренжіп еді. Сонда мына көріп келеді екен ғой. Өйткені сол Есболағаның енді балалық кез болғаннан кейін біздің мектептің Қарқара орта мектебінің сол Есболдар кезінде дүркіреген заманы болды. Меніңше сол 9-10 жыл қатарынан пәнерлер сүретінде алдыңғы орынды бермеді біздің мектеп. Өйткені көркін ұпазар үйірмесі құрды Есболаға 120 баладан хор, 60 бала оркестр. Мысалы, мен домбыра тартамын. Домбыра тартуға ынтасы бар баланы екі баланы қосып береді. Мына тастандтың би күйін сен үйретіп көруің керек. Келесі видео. Сөйтіп, кәдімгідей, мысалы, Есбол аға мысалы қолына мандолина берсең, мандолина, прима берсең, прима, баян берсең, баян, фортепиано, фортепиано. Адам таңғалады. Оның бәрін қай кезде үйренгендерін адам. Енді өзінің ортасы көрген оны пансионатта оқығанда, интернет оқығанда соның бәрін үйреткен болу керек. Назамбек Нұрқатов. Өзі де бейім болып тұрған соң. Иә, Назамбек Нұрқатовпен бірге оқыған. Өнерге үйрету, спортқа үйрету, білімге құштар жасау соның бір сол біздің отбасынан басқа мектептің ұстаздарының еңбегінің арқасы. Мысалы
Мысалы, сені сұрақ қойу мүмкін қазір. Неге спортсмен болып кетпедіңіз, егер спорттың күшті болса? Неге музыкант болып кетпедіңіз деп? Қойдым деп ойлаңыз. Иә. Неге? Өйткені, мынау Есбол ағаға ұлдардың бәрі қызығып, бәрі соған еліктеді. Есбол ағаның жүріс-тұрысы, кәдімгі егер де анау сабақтан беретін алдында балалар тізіп қойып, өзі ол кезде барлық мектепте де болды ма екен, таңертең сабақ келгенде бүткіл мектептің балаларын шығарып ертеңгілікте дене шынықтыру тұрып бір 15 минут шықты. Сонда сымдай тартылып тұрғанда кәдімгі әлемдік олимпиадаға шығатын бір жарысқа шыққан гимнасттарға келіп тұрады ғой. Тік жүреді, өзі сол жігіт. Сол енді 6-шы класта ма екен, Тұрсынхан Шәлдебекова деген керемет ұстазым бар мен. Әлі де бар, араласамыз. Бүгінгі әлімге дейін ұстазым мен ол кісі. Звондап тұрады, келіп тұрады. Не істеп жатсың, не бітіріп жатсың деп. Сол кісі шығарма жазыпты. Ол кісінің енді Тұрсынхан Шәлдебекова келеді дегенде шыбынның өзі құлақ түріп тыңдайтын сөйлейді. Әлі мектепте сонда бір мұғалім болды. Оды білімді, ұстамды, алғыр, шешен, айтқан сөзі сүйегінен өтіп кетеді. Бұл кейбіреулер сай киімі де сондай болады ғой. Сонда шығарма кім боламын деген шығарма жазды. Бірақ соның алдында мамандықтар туралы айтқан еді. Сонда журналист деген мамандықты өте керемет мақтап айтты. Содан кейін енді газет, радио, жаңалық бәрін шіркін ай деп балалықпен менің де фамилиям жарық көрсе, менің де жұрт оқыса деген арман тұрады көкейде. Сонда мен журналист боламын деп жаздым шығарма. Ол шығармам жақсы болыпты, жұртқа класқа оқыды. Класқа оқығаны, оқытқан енді, оқышы деп. Мен бүткіл класқа өзім класымда ұл қыздарға уәде бергендей болып қалдым. Сонда Тұрсынхан тәте журналист, ол жан жақты болды. Ол спорттан да, ол өнерден де, ол білімнен де, ол кез келген салада хабардар болып, содан кейін барып жазбаса, ол журналист бола алмайды. Трактористпен сөйлесе, трактордың тілін білдіреді. Дұрыс айтады. Комбайнмен сөйлесе, комбайнермен сөйлесе, комбайнмен. Сауыншымен сөйлесе, онда жағдайын біліп отыр. Ал ондай болмаса, онда журналист болып шыға алмайды. Ал енді кейде журналистерге айтып отырады ғой, біз кәсіби таза сол бір саланың жілігін шағып майын ішкендермен журналистер таласа алмайды. Бірақ журналистің артықшылығы соны, сол мамандықты, сол саланың құдіреті мен қасиетін бәрі жұртқа әлемге әйгілейді. Ал біліп әйгілейді. Соның маманы болмаса да. Ал енді сол Тұрсынхан апайдың айтуы бойынша жұрт ән айтса ән айттым. Жұрт домбыра тарттым. Сурет болса сурет тарттым. Жүгірсе жүгірдім. Демек бәріне хабардар болып отырсың. Бірақ ең бір қиыны мен техникаға онша жоқ болдым. Онша бауырлардың бәрі техниканың құлағында ойнайды. Ал мен оған жоқ. Сөйтсе менде шығармашылық не бойымда тұрады екен де, анаған көрі мына қаламмен басқамен сол қиялмен жүретін әдет. Енді оған өкінбеймін, бірақ енді бір нәрсені біздің сол 7-ші класта оқып жүргенімізде Ибрагим Үсіпбаев деген қазақтың балалар композиторы өтті өмірден. Сол кісінің атында мектеп бар. Сол кісі өзінің шәкірттерімен біздің мектепке келді. Келді, олар енді кездесу болды. Олар өзінің концертін қойды. Оған біз әлгі олар қонаққа дейін біз енді ауылдың алты ауызын айттық. Сонда мен ән айтқам. Есбол аға үйге келіп, Ибрагим Үсіпбаев ағай балаңызды алып кетемін деп жатыр. Деп әкеме, қалада болса музыкада оқитын болады деп. Сөйтсе әкем, әй, бір ауылға бір Есболсын, Есбол жетеді, екіншісінің керегі жоқ. Білем ғой әртістердің қандай болатынын деді. Ол білем ғой дейтіні, әкем өзі өнерге жақын болғаннан кейін ауылға әлгі әртістер келсе міндетті түрде үйге қонақ етеді. Иә, күтеді. Ар жағынан қырғыздардан келеді, Алматыдан барады, сонда күтеді, олардың әнін тыңдатып, жаңағы күйін тыңдатып. Бірақ енді олардың қылығын көрмесе екен деп болмаса екен деп ойлайды енді. Сағатбек аға, енді уақытымыз аяқталып жатыр. Сізге үлкен рахмет келгеніңізге, уақыт тауып келгеніңізге. Өзіңіз менің ұстаздарым, мен соның шәкірдімін деп қаз қалай деп отырса, сізді де сол нағыз ұстазым деп айтатын шәкірттеріңіз азаймасын, көбейе берсін. Аман есен болыңыз.
Бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Алла берекеңізді берсін. Ал енді құрметті телекөрермен, осымен балалық шаққа саяхат бағдарламасының уақыты тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.